Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек, әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қаланың санитарлық жағдайы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың қатаң бақылауында болмақ. Бүгін бір топ шенеуніктер қаладағы қоқыс үйілген жерлерді аралап шығып, санитарлық қызмет жұмыстарына тексерістер жүргізді. Вывод зам акима города, вот очередной вам замечание. Вот почему, объясняю, вот, тебе чисто чиновничий доклад, ничего не понятно. Ұлттық кәсіпкерлер палатасына бизнесмендердің құқықтарының тапталғаны жайында 12 мыңнан аса шағым түскен. Бұл жағдайлар кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесінің төрағасы Ғани Қасымовтың қаламызда өткізген жиынында мәлім болды. Алаштың аяулы ақыны Әлия Жақанов 80 жасқа толды. Өзінің әуезді әндермен халықтың жүрегінен орын алған композитордың мерейтойы Жаңарқа ауданында аталып өтті. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Орталық Қазақстан жер қойнауы қатты пайдалы қазбаларға өте бай. Бүгінгі таңда 60-қа жуық кен орындары толықтай зерттеуді қажет етеді. Сондықтан да кен орындарының көзін ашып, инвесторларды тарту қажет. Бұл жергілікті халықтың жұмыссыздық деңгейін азайтады. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кезекті әкімшілік жиында қызметкерлерге осындай тапсырма берді. Қарағанды облысы өнеркәсіптік кен орындары бойынша елімізде алдыңғы қатарда тұр. Бүгінгі таңда индустриялау картасы бағдарламасы бойынша бірнеше жобалар жүзеге асып үлгерген. Ағымдағы жылдың бірінші қаңтарынан бастап әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы пайдалы қазба жұмыстары бойынша 77 жобаны жүзеге асыруда. Оның ішінде 54 жоба барлау жұмыстарына арналса, қалған 23-ші қазба жұмыстарын жүргізуде. 57 жоба бойынша бекітілген келісім шарттарға 5 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Дегенмен келісім шарт бойынша атқарған жұмыс нәтижелерінің көрсеткіштері 30%-ға да жетпейтін мекемелер бар. Келісім шартта бекітілген міндеттерді орындамаған мекемелерге жауапкершілікті талап еткен 20-ға жуық ескерту хабарламасы жіберілді. Лицензиялық келісім шарттардың орындалмау мәселелері сараптамалық комиссия қарауына жіберілетін болады. Яғни кен орнын ашық тастап кеткен кәсіпорын иелерімен алдағы уақытта келісім жасалмайды. Айта кету керек, былтырғы жылы 5 келісім шарт бұзылса, биыл келісім шарттағы бекітілген міндеттерді орындамаған үшін саз балшық жұмыстарын жүргізумен айналысатын Қазақмыс корпорациясымен арадағы келісім бұзылды. Қазіргі таңда облыста кеңінен таралған ортақ пайдалы қазбалар бойынша 64 келісім шарт жұмысы жүргізіліп жатыр. Мораторий алынып тасталғалы бері басқарма кен орындарында жұмыс жүргізуді конкурстық негіз бойынша жүзеге асыруды қолға алған. 27 участок бойынша әзірге 10 жеңімпаз бар. Ал қалған участоктар бойынша өткен жылдың қараша айында қайталама конкурс жүргізілген болатын. Бәссауданың жеңімпаздары ағымдағы жылдың ақпан айында белгілі болды. Конкурс жеңімпаздарынан бюджет қорына түскен қаржылық бонус бүгінгі таңда 15 миллион теңгені құрап отыр. Сондай ақ кәсіпорын алдағы уақытта мемлекеттік бюджетке 6 миллион теңге көлемінде жыл сайынғы әлеуметтік төлем ретінде қаржы аударып отырмақ. 2015 жылы 22 комиссия отырысы өткізілді. Онда жұмыс бағдарламасы мен қалдықтар туралы сөз болды. Сондай ақ кен орындарын пайдалануға берілген жазбаша рұқсаттар қарастырылды. Кез келген қызығушылық танытқан мемлекеттік органдар мен мемлекеттік секторлардың өкілдері комиссия мүшесі бола алады. Бір айта кетер жайт, аталмыш конкурсты өткізудегі іс-шараны жүзеге асыру бюджет қорын ұлғайтуға көп септігін тигізді. Әсіресе кен орындарына шетелдік мамандар мен қаржыгерлер қызығушылық танытуда. Сондай ақ аймақта минералды шикізат базасының кеңейту жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда аталмыш бағыт бойынша геологиялық зерттеу жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Дәл осындай шаралар енді Балқаш Сарышыған территориясы мен Нұра және Бұқар Жырау аудандарының аумақтарын да қамтитын болады. Өткен жылы министрлік жүргізген аукцион бойынша өңірімізде 19 участок сатылымға шығарылған болатын. Бүгінде 17 участок бойынша жеңімпаз белгіленген. Негізінен олар алтын, мыс, молибден өндіретін болады. Осыған байланысты облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қоластында шенеуніктерге бірнеше тапсырма берді. Келісім шартты бұзған мекемелерден кейін кен орындарының жұмысы не болмақ? Қазба байлықтар орталығы аталмыш аудандарда бос кен орындары бойынша қажетті ақпараттар мен мәліметтерді сәйкесінше аудандар мен қала әкімдеріне бере отырып жұмыс жасау қажет. Және барлық әкімдерден айтылған тапсырмаларға бейжай қарамай белсенділік танытуын сұраймын. Аймақ басшысының айтуы бойынша бүгінгі таңда шетелдік инвесторларды тарту маңызды болып отыр. Себебі кен орындары мен пайдалы қазбалар жұмысы халық игілігі үшін пайдалы болмақ. Меруерт Толкиева, Инабат Ғабдулла, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Экспо 2017 болашақ энергиясы халықаралық көрмесінің тақырыбына арналған Сарыарқа болашағы жастар конкурсы өз мәресіне жетті. Байқауға 100-ге тарта үміткер қатысып 67 жоба ұсынылды. Медицина, химия, экология, энергетика, IT технологиясында бағыттардағы жобаларын облысымыздың әр өңірінен келген мектеп оқушылары мен студенттер қорытынды сайыста қорғады. Жас талант иелерінің шығармашылық жұмыстарымен облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков танысып шықты. Менің мақсатым жел энергиялық қондырғымен бірге батареяларын орнып қолданамыз. Яғни жарық көзі сөндіреді болады. Жел энергиялық қондырғыны 680 метр секундқа жердің 300-330 күнінде жарық бере алады. Сарыарқа болашағы жастар конкурсының түпкі ойы заманауи технологияларды тиімді пайдалану жастардың шығармашылық шарықтауына мол мүмкіндік жасау, сондай ақ тұрақты қуат көздерін басқаруды қамтамасыз ету. Байқаудың әділ қазы мүшелері жобаның алдымен әлеуметтік маңыздылығына баса назар аударды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков әрбір қатысушының тың жобаларымен жекелей танысып шықты. Сіздердің әрбіріңіздің жасап отырған тың шығармаларыңыз маңызды. Себебі қазіргі технологияның дамыған уақытында экономиканың алар орны айрықша. Өздеріңізге мәлім, қай елдің экономикасы мықты болған жағдайда ғана ол ел бәсекеге қабілетті ел саналады. Сондықтан әлемдік экономикалық аренада мықты ел болуымызға әрбіріңіздің атсалысқандарыңыз біз үшін маңызды. Байбек Байдилдинің байқауда ұсынған жобасы келушілердің қызығушылығын арттырды. Шахтинск қаласынан келген жас таланттың жобасы энергия көзін үнемдеуде жел көмегімен күбіде қымыз дайындау. Ұлттық сусынды тиімді пайдалануды көздеген Байбек алдағы Экспо 2017 көрмесіне қосқан үлесім деп біледі. Бұл байқауда ол оқушылар және студенттер арасындағы үздік техникалық инновациялық жоба номинациясы бойынша үздік деп танылды. Алдарыңызға ұсындырған менің жобам, ол 5 бөлімнен тұрады, ол желдеткіш, диск, қалақша және күбі піспек. Желдеткішке соққан жел күбідегі піспекті жоғары төмен көтеру арқылы қымызды пісіреді. Жобаның үш тиімділігі бар. Біріншіден адам күш жұмысын тұтады, екіншіден уақыт тұтады, үшіншіден көп мөлшерде қымыз дайындауға болады. Болашақта егер инвесторлар тартылып отса, күбімді 200-300 литрға дейінгі мөлшерде дайындап шығарамын. Жобаның басты мақсаты жастардың шығармашылығын шыңдау, өздерінің ойлап тапқан идеялармен танысу, сондай-ақ өзіміздің отандық өнімдерді қолдау, әрбірінің жұмысына баға беріп, олардың әрі қарай қарыштауына бағыт-бағдар беру және қолдау көрсету. Үздік деп танылғандарға жүлделі сыйлықтар табысталды. Әлеуметтік маңыздылық, мұнай, химия және энергетиканың жаңа мүмкіндіктері, экологиялық маңыздылық сынды номинациялардың иегерлерімен марапаттады. Жеңімпаздар алдағы уақытта назарда болып, республикалық конкурстарда да өз бақтарын сынайтын болады. Азамат Серкан, Олжас Хаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының тұрғындары тазалыққа байланысты мәселелерді енді тікелей желі арқылы жариялай алады. Кез келген жерге үйілген қоқыс пен лас аулалардың суреті WhatsApp мобильді қосымшасы арқылы шенеуніктердің назарына ұсынылатын болады. Мұндай әдіс қала тазалығының жағдайын жақсартуға көмектеседі дейді Асылбек Дүйсебаев. Бүгінгі тексеріс барысында санитарлық қызмет мамандары тазаланды деп есеп берген учаскелерді тексеріп шыққан басшылық өкілі бірқатар сын ескертпелерді де назардан тыс қалдырмады. Асылбек Дүйсебаевтың жұмыс сапары оңтүстік шығыс ауданындағы Карбышев көшесінен басталды. Облыс әкімінің бірінші орынбасарына жасалынған жұмыстардың нәтижесі ретінде 5-ші үйдің тазартылған ауласы көрсетілді. Шенеуніктер тазартылған участоктерді картадан көрсетіп, тезірек есеп беруге асықты. Наглядные виды работ, которые по городу произведены. Это покраска МАФов, которые у нас на треугольнике. Это остановочные павильоны мы приводим в порядок. Есть большая проблема, вот люди до сих пор используют старый метод, клеят объявления. Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Арман Жұмекеновтің айтқан мәліметі Асылбек Дүйсебаевтың сынына ілікті. Өзінің қол астындағы қызметкерге тұрғындардың түрлі хабарлама қағаздарын кез келген жерге жабыстыруларын арнайы белгіленген орынның жоқтығымен түсіндірді. Алдағы уақытта мәселені бір жақты шешуді тапсырған облыс әкімінің бірінші орынбасары бірнеше қатаң ескертулер жасады. Тәулік бойы жұмыс істейтін боламыз. Тапсырылған міндеттер мен жұмыстарды жауапкершілікпен атқарамыз деп сендіріп едім ғой. Міне енді соны істе. Қазбек би ауданының өте үлкен екенін түсінеміз. Бірақ қала әкімі бар, біз бармыз, көмектесеміз. Біз саған барда жина демейміз ғой. 22 аула бар, олар әне мекенжайларын береді. Ал біз өз тарапымыздан қажетті көліктер мен құрал жабдықтарды жұмысты ұйымдастырамыз. Облыс әкімінің бірінші орынбасарының тексеріс жұмыстары қала және оңтүстік аудан
аудан мен Майлық елді мекенінің аралығында орналасқан саяжайлар ауданы болды. Асылбек Дүйсебаев тұрғындар мен қоғам өкілдері үнемі шағым айтатын саяжай ауданын қарап шықты. Бұл жерден тазалық жұмыстары жүргізілген кезде 6000 текшені құрайтын қоқыс шығарылған болатын. Ал бұл дегеніміз 800 рейс. Бірнеше жылдар бойы жиналған қоқыстың ұзындығы 3 шақырымды құраған. Было задействовано здесь 32 единицы техники, это 19 самосвалов, 5 погрузчиков, 2 экскаватора, 3 бульдозера. Асылбек Дүйсебаев жергілікті полиция қызметінің басшысына тазартылған участоктердің тазалығын сақтауды тапсырып, жаңадан рұқсат етілмеген қоқыс үйінділерінің пайда болмауын ескертті. Себебі жыл басынан бері қаланың абаттандыру ережесін бұзған 5000 адамға айыппұл салынған болатын. Өз кезегінде саяжай тұрғындары шенеуніктерге көрсеткен көмектері үшін алғыстарын айтты. Приезжаем сюда, действительно отдыхаем, а не то, что в мусоре. Большое вам спасибо, большая благодарность. Сондай-ақ аймақ басшысының бірінші орынбасары Кривогуза көшесінің тұрғындарымен де кездесті. Пәтер иелері кооперативінің жетекшісі басшылық өкілдеріне таза ауланы көрсетіп, атқарылған жұмыстар жайлы есеп берді. Тіпті бұрын қолданыста болған қырланған кеспе тастарды табуға көмектесуін сұрады. Тұрғындар одан гүлзарларға арналған қоршау жасайтындықтарын жеткізді. Уже 3 дома изъявили войти в состав. То есть это чисто по нашим результатам. Но Акимат будет спокойно зимовать и проводить лето, если дома будут пристроены. Тексеріс барысында Асылбек Дүйсебаев қала тұрғындарына талап тілектері мен арыз шағымдарын WhatsApp жүйесі арқылы 8778-628-8176 нөміріне жіберулерін сұрады. Қажет болған жағдайда бұл нөмірге тазалық ережесінің бұзылғандығы туралы ақпараттарды да жіберуге болады. Шенеуніктер келіп түскен хабарламалар бойынша қандай да бір келеңсіздіктердің алдын алуға, жылдам әрекет етуге, одан кейін халық алдында есеп беруге уәде берді. Меруерт Толкиева, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлттық кәсіпкерлер палатасына бизнесмендердің құқықтарының тапталғаны жайында 12 мыңнан аса шағым түскен. Ал мәселелерді шешуге 111 заңгер жұмылдырылған. Қарағандыда да коммуналдық мекемелер бизнес өкілдерінің төлем ақысын заңсыз өсіріп жіберуде. Бұл жағдайлар кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесінің төрағасы Ғани Қасымовтың қаламызда өткізген жиынында мәлім болды. Жиын барысында жергілікті кәсіпкерлердің мәселелері талқыланды. Олардың басты түйткілі тарифтің шексіз көтеріліп кетуі. Елімізде бұл жағдай бойынша істер сотқа дейін жеткен. Қарағандылық бизнесмендер жылу мен жарыққа да үстеме ақы төлеген. Через год, через полтора, вдруг какая-то муха укусит, он не будет платить налоги или еще что-нибудь, и опять мы виноваты будем. И опять мы должны будем платить все материальные затраты. На сегодняшний день остался страх работать через банки. Потому что ситуация остается на том же уровне, теперь вот один был, мы видим, что и еще есть такие жалобы. Просто не все обращаются почему-то. Мы имели вот прошлый месяц. Олардың несиелері бар, олардың жалақы төлейтін жұмыскерлері бар. Біз сотқа жүгінгенде қаншама жанды жұмыссыз, жалақысыз қалдырмау жағында ойлау керекпіз. Кәсіпкерлердің жұмысы тоқтай ма, онда қарамағындағы халыққа да қиындық түседі. Палата құрылғалы 2 жылдан бері кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі бизнесмендерді 33 миллиард теңге шығынға ұшыраудан қорғап қалған. Арызданған кәсіпкерлердің 40% мәселесі шешілген. Қарағанды кеңес құрылған 10 өңірдің бірі. И разговоров, которые у нас за столом. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесінде әңгімелескенімізде 20% жер қатынастары, сәулет және құрылыс органдарына шағымданады. Сонымен қатар тарифтердің заңсыз көтерілуі елдің жағдайын көтеру үшін өнім өндіретін кәсіпкерлерді қолдау қажет. Ғани Қасымовтың айтуынша, бізде әлі де шағын және орта бизнес бір жолға қойылмаған. Үкімет қазір де шикізатқа сүйеніп отыр. Бұл жағдай мемлекетті қиындыққа ұрындыруы мүмкін. Алдағы уақытта шағын және орта бизнесті өркендетіп, өзімізде өнім өндіруді қолға алатын уақыт жетті. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қала ішіндегі таш жолда кезекті су бұрқақ орын алды. Ерубаев көшесінде орналасқан ішкі істер департаментінің маңында жылу құбыры жарылып, екпіні күшті су шаһар тұрғындарын әбден әбігерге салды. Күтпеген жерден атқылаған су көлік қозғалысына да кедергі туғызды. Жылу құбыры Теплотранзит Қарағанды жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясына тиесілі. Мекеме өкілдері жарылудың себебін жылу құбырларына жоғары қысым арқылы сынақ жүргізіп жатқандарымен түсіндірді. Бұл қысқа дайындық барысында жоспарлы түрде атқарылатын жұмыс. Тексеру шаралары алдағы уақытта да қаланың өзге көшелерінде жүзеге асырылатын болады. Тексеру кезінде туындаған келеңсіздік туралы біздің қызметкерлер хабарлады. Ақау туындаған құбырларды өшіруге өтініш жазды. Жылу маусымына жүргізілген сынақтардың барлығы біткеннен кейін ақаулар реттеледі. Бұқаралық ақпарат құралдарынан сынақ біткен соң және ыстық сумен қамтамасыз етілуі хабарланады. Балаларды қорғау күніне орай қаламызда тұңғыш рет бүлдіршіндерді емдеуге арналған арнайы медициналық орталық бой көтерді. Соңғы жылдары ана мен баланың айлап дәрігер кезегінде тұруы қалыпты жағдайға айналды. Бұдан бөлек облысымызда балаларға арналған медицина мамандарының жетіспеушілігі бар. Орталық басшылығы тұсау кесілген емдеу мекемесі осынау мәселелердің шешімін табуға септігін тигізетіндігін жеткізді. Заманауи құралдармен жабдықталған орталықты ашылу салтанатына іскер әйелдер қауымдастығының өкілдері қатысты. Аталмыш бірлестік өкілдері медициналық орталықтың бой көтеруіне себепші болған. Балаларға арналған медицина мекемесінде 25 жыл жұмыс тәжірибесі бар дәрігерлер қызмет көрсетеді. Невропатолог, жүрек дәрігері, аллерголог, эндокринолог тағы да басқа мамандар кезек күттірмей науқастарды қабылдап, ем-домын жасайды. Учитывая востребованность жобаны жүзеге асыру идеясы бұрыннан бар еді. Іскер әйелдер қауымдастығының қолдауымен жаңа орталық есігін ашып отыр. Бүгінде орталықтың 6 кабинеті толықтай жұмысын бастап кетті. Өзге де жаңалықтар жөнінде, енді қарағандылық ұлдар мен қыздардың жазғы демалыстары бос өтпейтін болды. Мамырдың бірінен бастап 80-нен астам білім беру ұйымдары мен дайындық бөлімдерінде мектеп жанындағы лагерьлер ашылды. Қалалық білім бөлімінің хабарлауынша 50 мыңнан астам бала салауатты өмір салтын ұстанып, әртүрлі шараларға белсенді қатысатын болады. Мектеп лицейде жаз 2016 атты жазғы сауықтыру лагерінің ашылу салтанаты өтті. Мұнда 2500 баланың ішінен 1500-і таңдап алынған. Мектепте 8 бейінді лагер жұмыс істейді. Олар экологиялық, спорттық, этнографиялық, сондай-ақ ұйымдасқан сапарлар, ойын-сауық түрлерінде өткізіледі. Ең бастысы балалар бір сәтке де болса әлеуметтік желіге тәуелділігін ұмытады дейді ұстаздар. В течение 5 лет у нас біздің мектепте 5 жылдан астам бейінді лагерлер жұмыс істейді. Осы жылы алғаш рет экологиялық және олимпиет спорттық лагерлер қосылды. Тобымызда 60-тан астам бала бар. Олар үшін күнделікті спорттық ойындар өткізіледі. Күнде оқушылармен әртүрлі ойындар жоспарламақпыз. Оқушылардың жазғы демалыстары қызыққа толы әртүрлі бағыттарда өтеді. 45-ші гимназия балаларды жас натуралистер, көгалдандыру командалары мен ауланы жақсарту мақсатында шаралар ұйымдастыруды жоспарлауда. Кто-то выбирает экономический. Балалардың бірі музыкалық шығармашылықпен айналысса, бірі математикалық бағыт бойынша өзін дамытады. Әр баланың өнеріне қарай бөлеміз. Осы арқылы жастарға тәлім-тәрбие беріп, олардың білім деңгейін жақсартпақпыз. Мектептік лагерьде өткізген бір күн үшін ата-ананың қалтасынан 450 теңге жұмсалады. Бұл қаражатқа таңғы және түскі астар кіреді. Ал киноға, хайуанаттар бағына және басқа да орындарға бөлек төленеді. Жаңабек Наров, Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алаштың аяулы ақыны Илия Жақанов 80 жасқа толды. Өзінің әуезді әндерімен халықтың жүрегінен орын алған композитордың мерейтойы Жаңарқа ауданында аталып өтті. Автор Әселім әнім, Жайлау көл кештері әндері арқылы қазақ елінің ғана емес, қырғыз халқының да құрметіне бөленген. Илия Жақанов композиторлығымен қатар 75 жасында суретші дипломын иеленген тума талант иесі. Илия Жақановтың мерейтойын Жаңарқада тойлап өтудің де өзіндік себептері бар. Композитор оңтүстікте дүниеге келген, алайда өзін орталықтың тумасымын деп санайды. Арқаға деген махаббаттан елге алты әнін тарту еткен. Бұл Илия Жақанов пен Жаңарқаны бөліп қарауға болмайтындығының дәлелі дейді айтыскер ақын Аманжол Әлтаев. Композитордың жүрегінен туған толағай, қыземшек секілді тамаша-тамаша әндері бұл композитордың Жаңарқа халқына жасаған үлкен сыйы деп түсінеміз.
бүгін 80-нің сеңгіріне келген шақта біздің жаңарқа халқымен композитордың келіп қауышуы, өзінің керемет жүрегінен шыққан шығармаларын халықтың орындасында орындатуы, осының барлығы қашанда халықпенен таланттың, халықпенен тұлғаның бірге жасай беретіндігін көрсетеді. Аудан жұртшылығы шығармашылық кездесуді өз қаражаттарына өткізген. Композитор мерейтойын өзі туған Жамбыл облысында емес, жаңарқа жерінде өткізуге келісім беруі біз үшін үлкен мәртебе, дейді жергілікті тұрғындар. Ал Қазақтың тұңғыш бард ақыны Қорабай Есенов болса, Әлия Жақановтың «Нені ойладың» әні өзінің төл құжатта іспеттес екендігін айтады. Әннің сөзі қонымды болып, жеті шекті гитараға салғанда бірден үйлесе кетті, дейді әнші. Бұдан бөлек еліміздегі талай таланттың көпшілікке танылуына сазгердің әндері себепкер. Ағалық қамқорлығын сол кезде, сосын ол кісінің жаңағы өзінің ақыл кеңесін, менің музыкалық мамандығым жоқ қой, агрономмын, сол алғашқы гитара серткен адаммын, сол ілекең сол менің өне жаңағы әндерімді жазып, сол Қазақ радиосының сол менің әндерімді беріп, соның арқасында мысалға бүгінгі күнге дейін Қазақ радиосының алтын қорында 45-50 жыл болды менің әндерім беріліп жүр. Кеште елімізге танымал өнер иелері, сазгердің замандастары мен жары Тыш Алтайқызы естеліктермен бөлісті. Арқа жұртшылығы өнертанушыны құрмет қошеметке бөледі. Мерейтой иесі де жерлестеріне деген ыстық ықыласын өлеңмен жеткізіп, құрметтеріне алғысын жаудырды. Сағынысып көріскен сазгерін жаңарқалықтар қалай қарсы алса, қоштасар сәтте де орындарынан тік көтеріліп сахнадан шығарып салды. 80-нің сеңгіріне келген Әлия Жақановқа аудан жұртшылығы астына ат мінгізіп, иығына шапан жапты. Сонда да болса, мынау бүгінгі кешке ерекше ықылас ілтипат білдірген осы бәріңізге көген көз жұрт, қадірлі ардақты ағайын, сіздерге бүкіл залға алтын уақыттарыңызды келіп ерекше көңіл қойғандарыңызға басым биемін. Қазіргі таңда сазгер Атырау қаласында тұрып жатыр. Батыс Қазақстан облысының шенеуніктерінің алдағы уақытта композитордың Еділмен жайық әніне арнап, жайықтың бойынан ескерткіш орнатпақ ойлары бар екен. Меруерт Балкеева, Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәтті қадам жобасы сәттілікке жол бастайды. Еліміз бойынша 4 жыл қатарынан жүзеге асып келе жатқан ауқымды бағдарлама аясында 30-ға жуық ірі кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелер арасында келісім сөз жүргізіліп, 60-ға жуық жас тұрақты жұмысқа орналасқан. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында жобаның жаңа маусымына байланысты жиын өтті. Отырыста бірқатар кәсіпорындар мен ата-ана қамқорлығынсыз қалған жастарды жұмысқа орналастыру туралы меморандумға қол қойылды. Сәтті қадам бағдарламасының арқасында жоғарғы оқу орындарын және орта арнайы оқу орындарының түлектері тұрақты жұмыс орындарымен қамтамасыз етілуде. Жобаның талабына сәйкес алдымен студенттер кәсіпорындарда іс тәжірибеден өтеді, содан соң жұмыс орналасады. Биыл жоба жетекшілері жетім балалар мен ата-ананың қамқорсыз қалған балаларды тұрақты жұмыс орындарына орналастыруға басым бағыт беруді көздеп отыр. Нұр Отан партиясының ең басты бағыттарының бірі бұл әлеуметтік саясат болып табылады. Әлеуметтік саясат партиямыздың ең басты құжаттары доктрина мен сайлауалды тұғырнамада белгіленген. Осы саясаттың негізгі бағыттарының бірі бұл жастармен жұмыс жасау болып табылады. Ұлттық компания филиалдары, мемлекеттік мекемелер және ірі өнеркәсіптік кәсіпорындармен 25 меморандумға қол қойылған. Былтырғы жылы жобаға 60 адам қатысуға ниет танытса, оның 13-і тұрақты жұмыс орналасқан. Жаңа маусымда жоба 1-ші маусымнан бастап жұмысын бастады. Брифинг соңында өңіріміздегі тағы бір ірі кәсіпорындардың бірі Каспласс жауапкершілігі шектеулі серіктестік және Мотлу Гипс компаниясымен меморандумға қол қойылды. Азамат Серкан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында 31 мамыр күні облыстық бейнелеу өнері мұражайында Паула Модерзон Беккер және Ворбс Веде суретшілер көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Айтулы шара саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күнімен сәйкес келді. Осыған орай Қазақстандағы Фридрих Эберт атындағы қордың өкілдігімен Алматы қаласындағы президент мұрағатының тарихшы ғалымдардың қатысуымен қуғын сүргін тарихына қатысты дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Тақырыпты тілші жалғастырсын.
Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне орайластырылған көрме неміс елшілігімен бірге ұйымдастырылып отыр. Тақырыбы өңірде өткен кеңгір көтерілісі. Көрмеде әскери тұтқындардың өмірі жайындағы тың ақпараттар да жария болды. Бүгін Қарағанды облыстық мен өмірі жайында үлкен бір көрме ашылғалы отыр. Бұл көрме енді біздің мемлекетіміздің басындағы ең бір қаралы күн, осы бірінші мамыр саяси қуғын сүргінге ұшырағандарды еске алу күні. Әрине, ол тек қана жалпы кеңес одағымыз, соның ішінде қазақ халқының басына түскен бір ауыртпалық ұмытылмас қайғы. Паула Модерзен Беккер мен оның Ворпс елдік әріптестерінің 60-тан астам суреттері мен гравюралары, деректі фотографиялардан құрылған көрме 19-20 ғасырдағы неміс өнерінің ең маңызды тарауларының бірі туралы сыр шертеді. 1880 жылдарының соңында бірнеше жас суретші Бремен қаласына жақын орналасқан Ворпс еді деген кішкентай ауылға қоныс теуіп, суретшілер қауымдастығын құрған. Олар өз туындыларын сол Шалғай өлкенің таза табиғаты мен тұрғындарына және олардың патриархалдық сипаттағы тұрмыс салтына арнаған. 1890 жылдардың орта арасында Германияның үлкен мәдени орталықтарында өткен бірқатар көрмелерден кейін алғашқы табыстарына қол жеткізіп, сол еңбектерінің арқасында бүгінгі күнге дейін сақталуда. Мен Германия Федеративті Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісінің орынбасарымын. Бүгінгі өтіп жатқан көрмеге қатысып жатқаныма өте қуаныштымын. Себебі Гёте институты мен Қазақстандағы Фридрих Эберт атындағы қормен бірлесіп өткізіп жатқан шарасы Қарағанды қаласында өтуі барлығымыз үшін үлкен мәртебе. Өзінің және өзге елдің азаматтарына бұрынғы соғыс тұтқындарына жасалған қуғын сүргін жылдары қорқыныш пен үрейге толы дәуір. Сол кезеңді және оның қазіргі қоғамға тигізіп отырған салдарын есте сақтау бүгінгі ұрпаққа сын. Дөңгелек үстелден соң көрермен қауым соғыс тұтқындары жайында сыр шертетін көрме материалдарымен таныса алады. Меруерт Балкиева, Назерке Нұрлан, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.